Сәлем достар. Бүгін мен түрік режиссері Мехмет Ада Ойстекиннің 2019 жылы экранға шыққан таңғажайып драмалық фильмі туралы айтатын боламын. Фильмнің аты «Чудо в камере номер 7». Папе столько же лет, как и мне. Дағы жас, сұлу қыз жаңалықтардан Түркиядағы өлім жазасын алып тастау үкімі туралы естіп, үстелден ескі темекі қорабын шығарады. Бұл заттың ол үшін естелік ретінде қымбат екені көрініп тұр. Әрекет өткен жылдарға ауысады. Мұғалім Ова Куин Джуды тақтаға шақырып, оның жақсы тәрбиесімен оқу үшін сыныптың қошеметімен оның формасына қызыл белгіні тағады. Көшеде қызды әкесі күтіп тұр. Олар тек өздері ғана түсінетін бір-екі ауыз сөзбен алмасады. Линга бөтелкелер. Ал сосын Ова өзінің марапаттарын көрсетеді. Балалар ер адамды мазақтай бастайды, өйткені оның ой өрісі 7 жасар баланың деңгейінде қалып қойған. Мұғалім ескерту жасайды және балалар кешірім сұрайды. Үйге қайтар жолда Мимош құстарды меңзейді және олардан өзінің Айшасына сәлем жолдайды. Ова әкесін Хайдидің сөмкесі қойылған витринаға апарады. Қыздың оны қатты алғысып келіп тұр, бірақ әкесінің ақшасы жоқ. Сатушы бұйымды қарызға беруге дайын, бірақ Мимош бас тартады. Ол ақша табады және сонда қызына сөмкені сатып әперетін болады. Кейінірек ол қой бағуға барады, ал Ованың оған не болғанын білгісі келеді. Әжесі оның әкесі ерекше екенін түсіндіреді, өйткені оның жасы қыздыкімен бірдей. Кеш батады. Ова кітап оқып отырып ойға шомылады. Кейіпкердің ата-анасы періштеге айналып кеткен, ал мүмкін оның әкесі де өлетін шығар. Бірақ ол қызды тынышталдырып, әрқашан оның қасында болатынын айтады. Таңертең Мимош алмалардан тәттілерді жасайды. Ол оларды мерекеде сататын болады, өйткені Ова түні бойы Хайдидің сөмкесін армандап шыққан. Парадқа барар жолда Ова тағы да дүкен сөресінің қасына тоқтайды, және мұны әскерлер аға подполковнигінің қызы Седа көріп қояды. Бұл уақытта әскери бөлім таулы жолмен өтіп бара жатыр. Сарбаздардың бірі алдымен артта қалады, ал сосын тауларға жасырынады. Қалада балалар шеруі басталады. Мимош өзінің тәттілерін сатуда және өтіп бара жатқандарды қарсы алады. Шеру аяқталып, әкесі мен қызы дүкенге асығады, бірақ витринадағы сөмке жоқ. Ішке кіргесін олар бұйымтайды Седаның арқасынан көреді. Ова шарасыз күйде. Мимош Седаның әкесінен сөмкені оларға беруін өтінеді, бірақ ол жалықтырарлық кеңкелесті ұрып құлатады. Болған жайттан кейін әжесінің көңіл күйі түсіп кетеді, бірақ Ова сөмке үшін емес, Седаның әкесі оның әкесін ұрып жібергені үшін қайғыруда. Әже оны тынышталдырады, ал ол Ованы күлдіре алады ма екенмін деп алаңдауда. Әйел немересін құшақтайды, оның мейірімді жүрегі бар, ол ешкімнен де кем емес. Подполковник пен оның отбасы достарымен өзен жағасында демалып жатыр, және балалар алыс емес жерде ойнап жүр. Кенет балалардың қасынан өзінің қойларымен бірге Мимош пайда болады. Олар ер адамның жынына тие бастайды. Седа оларды тоқтатады. Барлығы қашып кетеді, бірақ Седа Мимамен бірге қалады. Қызды оған Хайдидің сөмкесі не үшін керек екені қызықтырады. Балалар үстелге отырады, ал Седа Мимамен ойнап жүр және оны жағаға апарады. Ер адамға өте көңілді, ол қызды қуып жетеді. Ол қыздан онда бармауын өтінеді, бірақ Седа оны мазақ етіп, жардың шетіне жақындай түседі. Бір кезде оның аяғы тайып, ол төменге қарай ұшады. Мима артынан ұмтылады. Седаның анасы қызының жоқ екенін байқайды. Оны Седаның жындымен ойнап жүргені қорқытады, және ол күйеуінен қызды табуын өтінеді. Мимош сезімсіз денені жағаға шығарып, оны тірілтуге тырысуда. Жүгіріп келген әскерилер қызды тартып алады. Әкесі қаруға ұмтылады, бірақ сарбаздар оны тоқтатады. Мимоны соққыға жығып, қызды өлтіргенін мойындауды талап етеді. Ал ол бір көзді алпауыт бәрін көрді деп айқайлайды. Ол одан не қалайтындарын және не үшін ұрып соғып жатқандарын түсінбейді. Қыздың өзі құлады емес пе? Бірақ мойындау қабылданды, және подполковник Мимоны түрмеге жөнелтеді. Таң атады. Әже мен Ова Мимоны міне шығарар деп үміттенеді. Бірақ кезекші оның немересі қызды көлге тұншықтырып өлтіргенін хабарлайды. Әйел сенбейді, мұндай қатыгездік оның қолынан келмейді. Осы уақытта Мимоны шығарады да көлікке отырғызады. Қыз автокөлікке ұмтылады. Әкесі бір көзді дәу бәрін көрді деп айғайлап үлгереді. Қыз әкесі екеуінің бұлттар неге ұқсайды деп ойнағандарын еске алады. Дәл сол кезде әкесі гүлдің үстінде тұрған бекіністі бір көзді алып деп атаған. Ова бекініске қарай жүгіреді. Дезертир тастарға қаруды жасырады. Мимоны түрмеге әкеледі. Камералардың бірінде тұтқындар Құдай мен күнәнің жазасы туралы дауласып жатыр. Олардың барлығы әртүрлі қылмыстар жасап, әртүрлі мерзімге сотталған. Тәртіпті жергілікті авторитет Аскарозло қадағалайды. Бас бақылаушы Наилге жаңадан келген тұтқын туралы есеп береді.
Жандармерия офицері капитан Фарук Мехмет Куинжуға арнайы бұйрық береді және оны ұрмауға жұдырығын ұстай алмай қалады. Найл абдырап қалады. Ол Мемоның кеміс екеніне сенбейді. Ол камераластарына ер адамды не үшін айыптап жатқанын хабарламауларын өтінеді. Әйтпесе оны жай ғана өлтіріп тастайды. Ова бекініске жүгіріп, ол жақтан жігітті табады. Ол көлде не болғанның бәрін көргенін мойындайды. Қыз әжесіне асығады. Мемоны камераға апарады. Түрменің авторитеті Оскарозло Мемоны не үшін айыптап жатқандарын сұрап біліп алады және бұл жайында қалғандарын да хабардар етеді. Ова мен әже бекініске келеді, бірақ дезертир кетіп қалған. Мемоның басына қапшық кигізіп, оны бүкіл камерамен ұрып тастайды. Ованың бекіністен кеткісі жоқ, бірақ әжесі оны көндіреді. Мемо түрме ауруханасына жеткізіледі. Күзетші тұтқындардың оны тірі қалдырмайтындарын түсінеді. Подполковник Мехметтің қауіпсіздігін қамтамасыз етулерін талап етеді. Ол оның қызын өлтірген адамға не болғанын бәрі білу үшін көрсетілімдік өлім жазасын ұйымдастыруға ниетті. Тұтқындардың бірі Юсуф үнемі қабырғадағы жеңіл даққа қарай береді. Тағы да бір жаңа тұтқын Джингиз. Оскарозлға конвойлар оның музыкалық аспабын тартып алғанына шағымданады және ол бұл мәселені шешуге уәде береді. Бірақ осы кезде камераға капитан Фарук пен оның бағыныштылары басып кіреді. Тінту жүргізгеннен кейін ол ешбір сылтаумен Мемоға тиіспеулерін бұйырады. Әйтпесе оның подполковник әкесі тұтқындардың әрқайсыларымен жекелей сөйлеседі. 10 күн өтеді. Ова әлі де бекіністе кезекшілік етуде. Мемоны ауруханадан камераға ауыстырады. Оскарозло Юсуфтан оның өне бойы неге қарап отыратынын сұрайды, бірақ ол үндемейді. Оскарозло Мемоны шаруашылықпен айналысатын Селимнің қасына қоюды бұйырады. Тұтқындар таза ауаға шығады және Мемо құстарды көргесін қуанады. Қалғандары жігіттің көгершінге қызы Ова жайында айтып, оны босатқалы жатқанын көргенде таң қалысады. Ол бір парақ қағазды сұрап, қызына хат жазады. Онда өзінің көршілерін достарым деп атайды. Дегенмен күзетші оны жыртып тастайды. Сағынышпен Мемо бақылау терезесі арқылы өзінің қызының атын атап айғайлайды. Күзетші оны жауып тастамайынша. Тұтқындар Мемоның Дәуітті бостандыққа жіберіп жатқанын бақылайды және тағы да бастарын қатырады. Бұл қатыгез адам өлтіруші ме? Мұғалім Мина Ованы бекіністен табады. Қыз мектепке бармай, куәгерді күтіп отыр. Сонда әйел оны әкесіне апаруға уәде береді. Сот шешім шығарады. Оған сәйкес Мемо адам өліміне кінәлі және дарға асылатын болады. Мина әже мен Ова түрмеге келеді, бірақ оларды кіргізбейді. Мина дауласып жатқанда Ова қабырғаға қарай бет алады. Ол әкесінің атын атап айғайлайды. Мемо естейді, аулаға жүгіреді. Тұтқындардың барлығы ер адамның қабырғаны қағып, қызымен қауышуға тырысып жатқанын көріп тұрады. Күзетшілер оны ұстап алады, бірақ тұтқындар жігітті ұруларына жол бермейді және оны өздері камераға жетелейді. Ал күзетші Найл қызды ұстауға тырысып жатқан сарбаздарды ұялтады. Джингизге құралын қайтарады. Тұтқындар Мемоны қалайша соттап жібергендерін түсіне алар емес, өйткені ол өзінің әрекеттеріне толықтай жауап бере алмайды. Бірақ сөйтсе ол толықтай сау деп танылыпты. Ова әжесінің денсаулығына алаңдаулы. Егер ол көкке ұшып кетсе, не болмақ? Сонда әжесі қыз бой жетпейінше бұлай жасамауға уәде береді. Тұтқындар кешкі ас ұйымдастырып, оның барысында Джингиз барлығына аспапта ойнап ән шырқайды. Ал Мемо қалай Айша екеуінің үйленгендерін және олардың қыздары Ованың туылғаны туралы баяндайды. Түнде Оскарозло жуынатын бөлмеге шығады. Мемо Джингиздің қалай музыкалық аспаптан бірдеңені шығарып жатқанын көреді. Сөйтсе Джингиз түрмеге авторитетті өлтіру үшін келіпті және аспабында ол пышақты жасырған. Бірақ осы сәтте бөлмеге Мемо басып кіреді және Оскарозлоны өлтіруіне жол бермейді. Жетіп келген камераластар адам өлтірушіні ұстап алады. Сонда Оскарозло Ованы әкесімен қауыштыру үшін қолдан келгеннің бәрін жасауға бел буады. Ол бостандықта жүрген сыбайластарының көмегіне жүгінеді. Күзетшіге Мехметтің өлім жазасы туралы бұйрықта келеді. Екі ер адам Оваға шартты сөздерді жеткізеді және қыз олармен бірге түрмеге жол тартады. Кездесу бөлмесіне оны Оскарозлоның әйелі Хатидже жетелейді және ол бұл оның күйеуінің қызы екеніне сенімді. Күзетшілердің бірі білдіртпей, қызды ішкі аулаға кіргізеді және тамақ таситын үстелдің ішінде жасырады. Мемо кереуетте жатқанда кенеттен қызының дауысын естиді. Тұтқындар әкесі мен қызының кездесуін көз жастарымен бақылайды. Ова дезертир туралы баяндайды. Айналадағылар Мемоның ештеңеге кінәлі емес екенін түсінеді. Ал қыз Юсуфке жақындап, қабырғадағы ағаш жайында сұрайды. Әже қыздың жоғалып кеткенін байқап, оның жазбасын табады және әйелдің жағдайы кенет нашарлап кетеді. Ол еденге құлайды да періштеге айналады.
Тұтқындар Овамен жарыса әңгімелесіп, барлығы да оның әкесі сияқты ауру екенін айтады. Жағдайы оңала салысымен әкесі оралатын болады. Әрқайсысы қыздың сұрақтарына жекелей жауап беріп, қайсысы немен ауыратынын баяндайды. Біреуі қызды ұрлап кетіп, махаббатпен ауырған. Екіншісі адамдарды әдейі алдап, олардың ақшаларын алады. Сонда Ова оған қалтасындағы тиынды созады. Ал Аскарозло бірден бірнеше адамды періштеге айналдырып жіберген, бірақ ендігі ары ол бұлай жасамайды. Ақырында Ова Юсуфке жақындайды. Ол өтірікшінің сөздеріне сеніп, өзінің қызын өлтіріп тастапты және оны ағаштың түбіне жерлеп тастапты. Мемо мен Ова ер адамды аяйды. Осы сәтте камераға қарауылдар кіреді және Мемо Ованың тығылып жатқан жерін ашықтан ашық сатып қояды. Наиль ашуланды. Аскарозло тағы да Мемоның кемістігі туралы айтады. Ол бірден Ованы көрсетті, оның бір тамшы да арамдығы жоқ. Бірақ Наильде медициналық комиссияның есебі бар. Камераластар Мемоның кінәлі емес екенін қадап айтады. Оны Темірторға подполковник жөнелткен. Куәгер бар. Аскарозло Наильден Ованы тыңдап, куәгерді табуын өтінеді. Ер адам оны үйіне апарады, бірақ кездесуге Мине шығады және әжесінің өлімі жайында хабарлайды. Наиль бекініске келеді және қашқынның құпия орнын табады. Ол қыздың дұрыс айтқанын түсінеді. Ол Фаруктан қашқынды іздеуді бастауын өтінеді. Юсуф Хафизге жасаған қылмысы туралы баяндайды. Ол Құдайдың кешірімінен үміт етпейді, бірақ Хафиз күнәнің жуылуын еске салады. Егер ол өзінің қызын ренжіткен болса, ол басқа балаларды құтқару үшін қолдан келгеннің бәрін жасауы керек. Мине Оваға табылған дәлелдер туралы айтады. Дәстүрлі кездесу күні Хатидже Аскарозлоға оның 3 баласын әкеледі және ер адам кенеттен түсінеді. Бұл оның ең қымбат қазынасы. Ол бостандыққа шыққаннан кейін қалыпты өмір сүріп, қарапайым жұмыс жасауға уәде береді. Мине Наильге келіп, түрменің ауласынан дарға асуға арналған арқанды көреді. Ер адам жабырқаулы, подполковник асығып жатыр, жақында сайлау өтеді. Петицияға барлығының түкіргені бар, көрсетілімдік өлім жазасы керек. Мема әлдебір есімдерді атап, Овадан олардың денсаулықтарын сұрайды. Камераластары аң-таң, ол оларға ешкімі жоқ екенін айтқан болатын. Мема бұлар оның қойлары екенін түсіндіреді. Ер адамдар қарқылдап күледі, тек Мемо ғана жануарларға адамның атын қояды. Осы сәтте қыз әжесінің өлімі туралы айтады. Мемо жылайды, қалғандары қыздың жалғыз қалғанын түсінеді. Әскерилер қашқынды қолға түсіреді және ол қыздың жартастан өзі құлап кеткенін мойындайды, ал қойшы оны жай ғана тартып шығарған. Фарук бұл жайында Наильге хабарлайды. Бұл туралы подполковник те естіп үлгереді және қашқынға барады. Ол жігіттен барлығын рет-ретімен айтып беруін өтінеді, ал өзі оны айналып өтеді де, оның артқы жағынан атады. Содан кейін оның қашып кетуге тырысқанын хабарлайды. Наильге бұл туралы баяндайды. Камерадағылар да бұл жаңалықты естейді, бірақ ештеңе істей алмайды. Мемоны Наильге әкеледі, онда оны Ова мен Мине күтіп отыр. Мұғалім ол қайтып келгенше қызға қамқор болатынына сендіреді. Осы сәтте Мема арқанды көреді және жақын арада өлетінін түсінеді. Оның қазір періште болғысы келмейді. Мине өлім жазасының болмайтынын айтады және оған сенеді. Ова әжесінің сөздерін еске алады. Әкесі артынан жүгірген құстар көкке ұшпайды. Олар жазда келіп қыста ұшып кетеді. Ал тағы кім не айтса да оның әкесі жақсы адам. Мема камераластармен қоштасады. Олар оған баталарын береді және ер адам өлім жазасына кетеді. Наиль мен Фарук дарға асылу процесіне қарап тұр. Таң атады. Ованың үйіне Наильдің көлігі келіп тоқтайды. Ер адам қызға Юсуфтың портсигарын созады. 2 күн бұрын Аскарозло мен Хафиз Юсуфпен әңгімелесуде. Олар оның мұны қалай ойлап таба алғанына сене алар емес. Ал ол түсінде алғаш рет өзінің қызын көргенін айтады. Аскарозло Наильге барады. Ол болса Фарукке. Бәрін ойластырып болған соң, капитан өзіне 2 блоктың авторитетін шақырады және түнде топтар арасында қақтығыс басталады. Барлық күзетшілер тұтқындарды басуға асығады. Юсуф камераластарымен қоштасады. Бата сұрап, Наильге өзінің портсигарын береді және Мемоның орнына дарға асылуға барады. Ал Мехметті түрмеден шығарады да Наильдің көлігіне отырғызады. Юсуфтың көзін байлайды. Аскарозлоның достары апат ұйымдастырып, прокурор мен подполковникті кешіктіреді. Өлім жазасы олардың қатысуынсыз орындалады. Таңертең оның ісіне төңкеріс кезінде қашып кетті деген белгі қойылады, ал Мемоның ісін аяқталды деп белгілейді. Наиль мен Фарук Мемоны үйіне қайтарады. Әкесі мен қызы қайта қауышады. Түнде полицейлік Мемо мен Ованы қайыққа отырғызып, Түркиядан заңсыз әкетеді. Қызды сұрақтарға қалай жауап беруге үйретеді. Олар қоштасады және қайық жүзіп кетеді.
Әдемі жас қыз қолында портсигарды ұстап тұрып, көз жасымен күлімдейді.